Еуропа мен Азияның торабы Әбілхан Қастеев атындағы мемлекеттік өнер музейінен 20-шы ғасырдың жауһарлары Нью-Йоркте ақыш ұлттық өнер клубының Гранд галереясында қазақстандық суретшілер туындыларының көрмесі аяқталды. Астананың 20 жылдығына арналған вернисаж бір айға жалғасты. Айта кету керек, іс-шара рухани жаңғыру бағдарламасы аясында өтті. Көрме америкалық көрерменге 1930-1970 жылдардағы Қазақстан өнері коллекциясының ең үздік үлгілерін ұсына отырып, қазақ көшпенділерінің мәдениеті, тарихы мен тұрмысымен таныстырады. Американың көрнекті өнер қайраткерлері қазақстандық суретшілердің жұмыстарын жоғары бағалады. Never before have we seen masterworks from Kazakhstan in New York. Kazakh art is really underrepresented. Жоғары деңгейдегі қазақстандық суретшілердің туындыларын ақшта бұрын-соңды көруге ешқандай мүмкіндік болған жоқ. Күллі әлем оларды білуі тиіс деп санаймын. 1930-1970 жылдардағы Қазақстанның көркем өнер мектебінің ең үздік шығармалары қала тұрғындары мен қонақтарына ұсынылып отырғанына өте қуаныштымын. Авторлар ел мәдениетін, халқының біртектілігін, табиғат пен байланысын жеткізе білген. Осы көрме Нью-Йорк тұрғындарына қазақстандық суретшілердің туындыларымен танысуға тамаша мүмкіндік болды. And it's an amazing opportunity for art savvy New Yorkers to see this work for the first time. Қазақстан суретшілерінің еңбектері өнертанушылармен бірге Нью-Йорктің талғампаз тұрғындарына да ерекше әсер етті. Әбілхан Қастеев атындағы өнер мұражайы көрмесінің аясында 21-ші ғасырдағы мәдениет пен өнер саласындағы Қазақстан-Американ қатынастарына арналған дөңгелек үстелдер өткізілді. And I think this is particularly true this year with these treasures from Kazakhstan, where not only Қазақстаннан жеткізілетін өнер туындылары тек елдің өнерін ғана емес, сонымен бірге мәдениетін де таныстырады. Суретшілер түстерді шебер пайдаланып, табиғат көрінісін, әсіресе кең даланы бейнелеген. Мұның бәрі таң қалдырады. Their way of life, and what is special to me, I think is so remarkable, is the color.